алматыда екі бірдей ірі көше әл фараби және абай даңғылы бір уақытта жөндеуге жабылған соның кесірінен қозғалыс қиындады наразы жұрт шағымын қала әкіміне жеткізуге тырысты жаяу жүруге мәжбүрміз дейді ашулы тұрғындар көшелерде бірнеше шақырымға созылған көлік кептелісі қалыптасқан жұрт аптап ыстықта сағаттап тұруға мәжбүр автобустардың да бағыты өзгерген шаһар халқы асфальт пен жиек тастардың неге тым жиі ауыстырылатынын түсінбейді осы бей берекетсіздікке жергілікті билікті кінәлаған олар қозғалысты тез арада қалыпқа келтіруін сұрайды каждый год меняют в городе бордюры кейбір шағын көшемен бір шама аулада асфальт жоқ соларды жөндеудің орнына жүруге жарамды көшелердің асфальтын қайта қайта жаңартып жатырсыздар Жек тастарды жылда ауыстырасыздар қазір қалада жүріп тұру қиындап кетті мы проводим рентовку Жек тастарды біз ауыстырып жатқан жоқпыз тек жарамсыздарын өзгертіп жарамдыларын стандарт бойынша қайта қойып жатырмыз әль фараби даңғылы жылдан бері жөндеу көрмеді абай даңғылның асфальты 2015 жылдан бері жаңармады егер осы жазда жөндеу жұмыстарын жүргізбесек қыста халіміз мүшкіл болар еді шаруаны оқу жылы басталғанға дейін аяқтаймыз туындаған қиындықтар мен ыңғайсыздық үшін кешірім сұраймыз